Еліміздің бас дипломаты костюмін спорттық киімге, ал қаламын теннис ракеткасын алмастырып, Қытайдың Қазақстандағы елшісін серіктестік матчта 13-11 есебімен жеңді. Мұндай нәтижені сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов елордалық Алау мұз айдынында өткен Ұлы Жібек жолы атты үстел теннисінің турнирінде көрсетті. Қазақстанда тіркелген шетелдік дипломатиялық корпустың басын қосқан шараны ұйымдастыруға Қытай Халық Республикасының елшілігі атсалысты. Басты мақсат – салауатты өмір салтын насихаттап, достық қарым-қатынасты нығайту. Айта кету керек, мұндай шаралар елімізде жиі өтіп тұрады. Бұған дейін дипломатиялық корпус қызметкерлері шаңғы тебуден, үлкен теннистен және сокерден жарыса, қыркүйек айының басында гольф алаңында бас қоспақ. Қазақстанда спортқа көп көңіл бөлінеді. Бүгінгі шара соның бір айғағы. Үстел теннисінен турнир өткізуді өз қолдарына алған Қытай елшілігіне және елші мырзаға алғысымды білдіремін. Турнирдің ықпалдастықты күшейтіп, түсіністікті арттыруға тигізер пайдасы мол деп ойлаймын. Бүгінгі шараны ұйымдастыру біз үшін үлкен мәртебе. Осы айда Астанадағы қызметімді бастағаныма тура бір жыл толып отыр. Астанаға бауыр басып қалдым. Осы қалада қызмет етіп жүргеніме қуаныштымын. Қытай халқында бірінші достық, ал жарыс екінші орында деген жақсы сөз бар. Сондықтан жеңіске жету міндет емес. Бастысы көңіл көтеріп, достықты нығайту.